Азаматтық халықтарын тіркеу саласындағы мемлекеттік қызметтерді оңтайландыру мақсатында неке және отбасы туралы кодексінің кейбір баптарына өзгерістер енгізілді. Мақсат азаматтық халықтарын тіркеу тәртібін жеңілдету, артық құжаттарды талап етпеу, мемлекеттік қызметтер көрсету мерзімін айтарлықтай қысқарту. Қазіргі дейін әкелікті анықтау қайталама куәліктерді алу үшін бастапқы құжат алынған жерге бару міндетті болатын. Жаңа өзгерістер бойынша талап басқа. Сонымен қатар қызмет түрлерін онлайн түрде немесе халыққа қызмет көрсету орталығынан алуға болады. 2020 жылдың қаңтар айынан бастап бізде неке және отбасы туралы кодексіне бірінші өзгерістер толықтырулар енгізілді. 2020 жылға дейін бізде азаматтық хал актілерін тіркеу және азаматтық хал актілерін қайталама куәліктер беру тіркелген жер бойынша ғана берілетін. Қазір 2020 жылдан бастап азаматтық хал актілерін тіркеу Қазақстан Республикасының кез келген жерінде азаматтардың қалауы бойынша беріледі. Мысалы, белгілі бір азамат, мысалы, Қызылордада тұратын, өзінің туу туралы куәлігін, немесе неке қию туралы куәлігін жоғалтып алған жағдайда, ол азаматтық хал актілерін тіркеу бөліміне барады, және өтініш береді, қайталама куәлік алу жөнінде. Және оған 5 жұмыс күні ішінде қайталама туу туралы куәлік беріледі, оның бастапқы алған куәлік жеріне қарамастан.